Мгм. Так, так, так. Мгм. М, Так. Аида, саламатсыздар ма? сіз көрініп тұрсыз дейді барлығына. Маған қалай көрініп тұр, солай көрініп тұрсыз дейді. Мен Мгм. көрінбей тұрмын. Мгм. Бастай берейік Мгм. онда, иә? Бастай берейік, иә? Көрініп тұрсыздар деп жазып жатыр. Мгм. Бес көрермен бар екен. Мгм. Күтеміз ба? Қазір айтайын. Бастай берейік. Біздер и так кешігіп кіріп жатырмыз. Ұят болады. Жақсы. Мгм. Қош келдіңіздер бүгін. Бүгінгі тақырыбымыз психологияның құдіреті. Жалпы менің сұрағым, психология дегеніміз не? Психология дегеніміз. Аха. Психология деген адамның жан дүниесіндегі психикамен жұмыс жасап емдейтін маман. Психология дегеніміз. Яғни ем жүргізеді. Жан дүниедегі болып жатырған нәрселерді емдеу. Жағымсыз нәрселер. Ой, жағымсыз ой. Шашыраңқы, сондай бір негативті жағымсыз ойлар болады адамға кедергі келтіретін. Сол ішкі жан дүниедегі психикада болып жатырған нәрселерді психологияның құдіреті арқылы арнайы өзінің тәсілдері бар. Сонымен ем жасайтын маман, емдейді психология. Жақсы. Мгм. Психологияның құдіреті неде? Психологияның құдіреті енді қысқаша жеткізетін болсам, бұл түпкі сананың жаңағы түпкі сана арқылы адамды яғни түпкі сананы өзгерту арқылы адамды емдеу. Түпкі сана арқылы адамды емдеу. Бұл жерде үлкен басты мәселе психология құдіретінде негізгі мәселе сол түпкі сана. Түпкі сана көзге көрінбейтін түпкі санамен жұмыс жасау арқылы адамды емдеу. Адамды өзгерту, мінез құлық деген сияқты бойындағы өмір бойы күресіп жүрген жағымсыз нәрселерді ол күресе ме, әлде психологияның құдіретімен емделініп арыла ала ма? Осы жерде мәселе. Түпкі санамен психиканы түсіндіріп берсеңіз. Түпкі сана мен психика былай айтқанда Қызметін. қызметін. Аха. Енді былай айтқанда психика деген түпкі сананың ядросы ғой. Түпкі сананың ядросы, иә. Психика деген сол түпкі сананың ядросы. Көп адамдарға, мысалы, психика деген сөз түсініксіз көп адамдарға. Психика дегенді жалпылай бір не болып кеткен ғой, жаппай таралып кеткен ғой, псих деген сөзден да. Сондықтан псих деп қабылдайды көбісі. Бұл жерде психика деген түпкі сананың ядросы. Сол ядросында ешқандай ақаулар жоқ па? Сол түпкі сана деген бір бөлме ғой, үй ғой кәдімгідей. Үй болса, жаңағы несі, психикасы сол бөлменің несі. Залы, үйі деген сияқты қонақ қарсы алатын, иә? Жақсы, иә. Ядросы. Екеуінің қызметі осындай. Екеуі бірімен бірі тығыз байланысты. Сондықтан түпкі санаға түспей, оның психикасын емдей алмаймыз. Жақсы. Түсінікті. Көп рахмет сізге. Жалпы сұрағым тағы
психологиялық техника дегеніміз не? Психологиялық техника. Мгм. Мгм. Психология, психологиялық техника дегеніміз психология ғылымының жаңағыдай тәрбиесіне әсер ететін ғылыми әсер ететін және сол психология ғылымы арқылы адамдарды әсер ететін, емдеу, өзгеріс енгізетін нелерін айтады, тәсілдерін айтады. Яғни бұл тәсілдер, емдеу және өзгерту тәсілдері арнайы. Жақсы. Жалпы осы кезде ең қауіптілігі психология техниканың қауіптілігі түсіндіріп кетсеңіз, қалай оны қолданады, кімдер оны қолданады, кімнің оның құқығы бар, вот бізге осы керек. Психология техниканың қауіптілігі өте өзекті сұрақ. Бұл өте психологияның қауіптілігі туралы айта кететін міндеттерді ескертіп кету керек. Психологияның қауіптілігі өте жоғары. Егер түпкі сананың не екенін білмесе және психикамен қалай жұмыс жасау екенін маман білмейтін болса, ол немесе оқымаған, немесе дипломы жоқ мамандар ғана кері әсерін тигізе алады бұл жерде. Себебі ол жаңағы айтып отырғандағыдай түпкі сана мен психиканы қызмет түрлерін ажырата білмесе, оның қалай әсер ету жолдарын білмегендіктен оларға бұның бәрі не болып, былай айтсам, оңай сияқты бұл көзге көріне салу, бір ауызбен айта салдым деген сияқты қылып та. На самом деле оны осторожно қолданбаса, бұл өте қауіпті. Мысалға, менде өзімге қазіргі таңда көптеген техникаларым бар. Мысалға, мен оларды жазбаша түрде еге-жегене дейін чат осы неге инстаграмға салдым, еге-жегене дейін деп тұрмын. Себебі оны оқыған адамдар көбісі мынандай қылып жазғандар болды. Мен оның ар жағынан да жазбай қалғандарын да сездім ар жағында. Не керек соншама бір техниканы Айгүл Жанабаевна беріпті, бір техниканы дұрыстап әдемілеп қазақи тілде жазбады ма, не знаю, анау жаңағы нет шұбырты бірдемелер жаза салған, берсе дұрыс бермеді ме деген сияқты мен сондай комментарийларды көрдім. Мен олай бере салға алмаймын. Себебі ол мен өзім қысқа қылып жеткізген тілді әр адам әр түрлі түсініп алса, бұл жерде апасына. Себебі, мысалға, аффирмация дейді, бере салдың, оны түсінген адам қолданды дұрыс, түсінбеген адам өзінің миымен ойын алдап, соған сеніп, заблуждениеға кетіп жатыр. Көрдіңіз, бұл опасно. Сол себептен бұл жерде техниканы қалай солайса айта салу, бере салу болмайды. Либо адамды үйрету керек сол техниканы қолдануға дұрыстап, маман ретінде, еге-жегене дейін. Көрсету деген, біздер жеке сеансты көрсетеміз, тапсырма береміз, үй күнде звондап тексереміз, дұрыс орындап жатыр ма деген. Вот. Ал оны өздігінен ол адамға бере салып, ол айта салып, ол орындай салып, ол бір сөздің өзінде бір мағынасында бір қате кетсе, адам басқаша түсініп қалудан мүмкін. Осы жерде өте опасно. Сол себептен мен кезген техникамды жаңағыдай қылып, қалай осы солай айта салып, бере салып деген затты жасамаймын, еге-жеге дейін жасаймын. Соны қиын көріп, оңай жол алғысы келетін адамдар болады. Сондықтан бұл жерде кішкене бір ерінбей саралап, қарап сөйту керек та, алғырттық
ала салып тез жете салып сондай бір асығыстық болады адамның бойында бір жаңағы пенде болғасын адам тез жеткісі келеді жаңағы қуанышына бақытына деген сияқты. Вот кішкене бір сабыр болу керек деп ойлаймын. Кез келген нәрсе техника алып жатырық па, кез келген іске жетейік деп жатырық па, барайық деп жалпы жаңағы айтып кеткен түпкі сана мен психиканың қызметінің екі түрін ажырата алмайтын маман сол қауіптілікті сақтамағандықтан қалай сол техника айта салады, бере салады, болды. Бұл жерде ол адам қалай қолданады, оны басқаша түсініп қолданып қала ма, бір сөзден, бір ойдан, бір түсініктен қате кетсе, басқаша да қолданып кетуі мүмкін. Сондықтан бұл адамның түпкі санасы мен психикасына қазіргі таңда қауіптілігін айтып жатыр, психологияның кері әсерін адамдарға тигізеді. Үлкен қауіп бар. Жақсы. Я түсінікті. Келесі сұрағым, жалпы негізі психологиялық техниканың қаупі зор, себебі бір кісі бір енді дипломы жоқ кісіге мен психологпын деп барса, ол дипломы жоқ психолог негізі бір техниканы қолданса, ол кісі психикасына зақым келтіруі мүмкін. Сондықтан бұл жерде біз кімге бара жатырмыз, біз кімді тыңдаймыз, сол жағынан қарауымыз керекпіз. Енді менің сұрағым, дипломы жоқ, оқымаған психологтар қандай қауіп төндіреді қоғамға? Біріншіден, олар түпкі сананың жұмыс жасау тәсілін білмейді. Екіншіден, бұл маман оларға оңай көрінеді. Сөйлей отырып, жаңағыдай ақыл көрсу, яғни ақыл айтып отыру, ақылшы болып көріну, мысалға да. Вот. Сондай нелері не болады, кедергі болады олардың. Себебі адам бойында біреуге ақыл айту жоғары болса, міндетті түрде біреуге ақыл айтып, біреуді үйреткісі келіп, біреуді түзегісі келіп, келіншек баласын, мысалы, или жолдасын, да, деген сияқты. Еліміз жолдасы жаңағындай достарын, келіншегін, барлығын. Бұл жерде уже самооценканың төменділігі. Оның орнына сол мамандар, білімі жоқ мамандар өзінің самооценкасын көтерумен жұмыстанған дұрыс, психолог болып, жаңағыдай көлгірсіп, ақылдының рөлін салып, өзін солай керемет сезіну арқылы өзіндік бағалауын көтере алмай, өзін жоғары сезінудің бір амалы. Келесі сол адамдардың жаңағындай осындай жағдайға баратын жеңіл ақша табамын деп ойлайды. Жеңіл ақша таба қоямын деп ойлайды. Сөйлей отырып, жаңағындай ештеңе істемей, жан қинамай отырып алып, ақшаға кенелмеймін ба деген сияқты. Бұл екінші. Кез келген нәрседе адам ақша үшін жұмыс жасамау керек, иә. Өзінің жан дүниесімен тіпті тегін жасауға дайын болса, ол маман, демек бұл өзінің ісі деген сөз. Сондықтан бұл үшінші пункт. Яғни түпкі сананың жұмыста жасау тәсілін білмейді. Бұл жұмысты оңай көрінеді, жеңіл жұмыс көрінеді. Үшіншіден, жеңіл ақша табам деп ойлайды. Төртінші, бұның қауіптілігі адамдарды дұрыс жолдан адасуға үлкен септігін тигізеді. Яғни адамның өзіне өзі алдануға,
өзіне өзін алдануға, адасуға көптеген. Неге оны айтып отырмын? Себебі бар ғой, панический атакамен бұрындары маған осыдан 5-10 жылдары бірде население бойынша бір 10-15% ғана халық хабарласатын еді панический атакамен. Қазіргі таңда 98% панический атакамен хабарласып отыр. Менің каждый екінші клиентім панический атака. Бұның бәрі нені білдіреді? Бұның бәрі адамдардың жаңағыдай өзінің түпкі санасына өздері алданғандарына байланысты адасу жолында жүргендіктен, панический атаканың бір құдіреті адамды дұрыс жолға салуға, адасып кеткен адамды дұрыс жолға түсіруге көмектеседі. Енесет адам деген кері жаңа түпкі санасына кері әсер ететін ақпараттардың бәрін тыңдап жүр. Сондықтан бұл бір Алла тағаланың есі шығар, тоқтату амалы, тоқтату, кері қайт деген сияқты, дұрыс орнына кел деген сияқты. Себебі адамды тәубесіне тек қана Алла ғана түсірмесе, басқа ешкім түсіре алмайды. Адам өзінің білгеніне салады, мен білем, өзім не істеймін дейді да, өзіне салып жүре беруі мүмкін. Ол дұрыс па, дұрыс емес па дер кезінде мойында да оңай емес болып жатады. Және келесі өзінің психикасына осылай алдана бастайды. Өзінің психикасына өзінің. Неге оны айтып отырмын? Себебі мынандай бір жағдай болды. Мысалға, адамның өзінің бір қалаулары болады, ол қалау деген бір жан тән қалаулары болады, адамның өзіндік қалаулары болады. Сондай кезде мысалға мен жан тән мен жан қалауларын адам ажыратып білу керек. Мына мысалға да психологияда қорғаныс механизмі бар, слияние деген. Адам жабысып қалады екен. Яғни адам өзгеге жабысып қалады. Біреуді жоғалтып алудан қорқады, біреудің махаббатын ала алмай қалудан адам жабысып жүреді өмірде, былай қарап тұрған. Бұл енді тәуелділіктің ең негізгі бастамасы. Осындай кезде адам жабысып жүреді. Біреуді өзгертуге, біреуді тәрбиелеуге, біреу мені түсінсе екен деген сияқты адам міндетті түрде неғұрлым жаңағыдай өзге адамға тәуелді болған сайын, или сол адамға жаңағыдай өзінің көзқарасын түсіндіргісі келетін, постоянно сонымен әуре болып жүрген адамда міндетті түрде жаңағыдай нелер пайда болады. Кәдімгі өзінің жан дүниесіне байланысты өзінің не қалайтын адам уже түсінбей бастайды бұл өмірде. Не қалайтын түсінбейді. Ол ойлайды, что жолдасым өзгерсе, балам өзгерсе, анау болса, бірақ өзі жан дүниесіне не болып жатырын өзі түсіне алмайды составы. Яғни былай айтқанда шатасады адам. Адам шатасады, миы хаос қайналады. Қазіргі таңда миы хаос, шашыраңқы ой, жағымсыз ой, осының бәрі осынен болады. Сол кезде мен клиенттерден сұраймын ғой, өзінің қалауларын қандай деген кезде, өзінің қалауларын ажырата алмайды. Яғни өзінің жаны не қалайды, тәні не қалайды, тіпті анықтай да алмайды өздері үшін. Себебі бұл өте үлкен, бұл жылайтын нәрсе деп те айтсам болады. Адам мысалы не қалайтын ажырату керек қой, мысалға да. Сол кезде мынандай нәрселер айтады. Яғни мен деген шетелдік қыдырып жүрмін дейді. Понимаете, ол мен алдымда сеанста отырып осындай нәрселер айтып жатыр, заблуждение. Яғни өздерінің саналарын, ойларын өздері алдап жатыр. Өз-өзін адам алдаған сайын, и так адам өз-өзін алдап жатыр. Бір 20% адам почти өз-өзін алдайды да. Өз-өзін 20% алдайды. Тут мынандай қауіптіліктерден кейін қазіргі таңда адамдар өз-өзін жоғары алдайтын болған, 90% кейден өз-өзін алдайтын болған. Яғни ол менің алдымда сеанста отыр, ешқандай саяхатта путешествовать етіп жүрген жоқ. И знаете, да, сөздің қазіргі таңда адамдарда өз ойын жеткізе алмайды. Өз ойын жеткізе алмайды адамдар. Мен ештеңе айтпай қояйын, просто өзінің ойын жеткізе алмайды адамдар. Адамдарда мәміле жоқ. Қазір бәріне интернет болғандықтан осындай болып бара жатыр адамдардың бәрі. Вот. Сол себептен бұл айта алмаймын, бұл действительно жылайтын жағдайдамыз былай қарап тұрған кезде. Тіліміз бай, қазақпыз да, тіліміз бай, көркем тілді әдемі, бірақ сол тіл қор болып жатыр да. Сөйлей алмаймыз әлі күнге, сөздік саптауымыз жоқ, сөздік қорымыз жоқ. Оның бәрі тілде емес, мына ойда бәрі. Ой ойлап, содан кейін барып, ой арқылы біз тілмен соны жеткіземіз. Қазір таңда өз ойымызды жеткізе алмаймыз. Қалауымызды айтпақ түгіл, ойымызды да жеткізе алмаймыз. Мына осындай күйге кетіп бара жатырмыз. Жақсы. Қазір негізі мен анау дипломы жоқ психологтар қаптап кетті ғой. Қаптап кетті.
Мен психологпын барып шетелге барып бір миллионға сертификат сатып келеді да, и сөйтіп мен психологпын дейді. Сөйтіп кітап жазады, кошелектері бар, соған көз қарасыңыз. Енді жалпы бұл жерде әр адам енді былай айтқанда жеке дара тұлға, әр адам бұл өмірде жаңа абай айтқандай кетігін тапта бар қалам деп, әр адам бұл өмірде өз жолын, өз миссиясын, өз предназначениесін тауып дамығысы келеді. Оған ештеңе жетпейді әрине. Бірақ ол жолда адамдар қазіргі таңда оңай жол іздейді екен. Оңай жол іздейді да, сол миссияға жету үшін да. Не керек маған жанымды қинап, мен өйстіп жаңағыдай не істеп кете салмайын ба деген сияқты. Өйстіп сатып алып, жүре бермеймін ба деген сияқты осындай бір адамның қазақта мынандай мақал бар ғой да, ауырдың дейді үстімен дейді, жеңілдің астымен дейді, иә. Өмір сүргісі келеді қазіргі адамдар, жан қинағысы келмейді. Мысалға, қаншамада мына психологияда маған оңай тиген жоқ. Қаншама жыл мен оқып келе жатырмын, иә. Қаншама, былай айтқанда мен психологияға өмірімді бердім, айырбастадым. Бұл жертвоприношение деп атады, құрбан деп аталады. Понимаете, да? Вот. Адамдар ондай құрбан болғысы келмейді. Вот, понимаете, да? Қаншама өмірімді бердім, мысалға менің, да? И қазіргі таңда, мысалға, ол маған ыстық. И жаңағы психологтардың тез оңай жол тапқысы келетін, олар жаңағы айтқанда жеңілдің жолымен жеткісі келетін адамдар. Сосын оған үстіне жаңағы нет тез бір әсер еткісі келуі де мүмкін шығар. Не керек маған жаңағыдай қылып ұзақ жолды таңдап, оқып, жұмыс жасап деген сияқты да, жаңағыдай бір тез әсер ете салсам, ақша таба салсам деген сияқты бір жолдары. Жаңағы айтып отырған кошелек дегеніңіз менің ойыма бір қызық болып естілді, себебі ол білмедім. Себебі мына медицинада плацебо эффект деген бар. Яғни бұл жерде не нәрсе айтасың, соған сенеді плацебо эффект. Сол сияқты внушение ғой. Мысалға, мынандай баяғыда ең алғашқы рет алкоголиктерді емдеген кезде обычно пенсилиндерді салған ғой. Осыны саламыз, сендер енді 100 грамм ұрттайтын болсаңыздар, өлесіңдер деген ғой. Содан жазылып кеткен ғой адамдар қорыққаннан. Бұл плацебо эффект. Адам сенген. Енді кошелек келетін болса, бұл да бір сол плацебо эффект қой. Халықтың соған сене салғаны мүмкін. Мүмкін солай қалағаны. Бірақ оның бәріне бір несі адамдардың неден, иллюзиядан, қиялдан шыққысы келмейді. Қазіргі таңда адамдардың қиял дейді ғой, қиялдан шыққысы келмейді. Оған не себеп деп айтатын болсам, адамдар қазір саналы тұрғыда есейгісі келмейді. Есейгісі келеді, но бессознательно өсегісі келмейді. Себебі есейіп кетуден де қорқады екен. Бұл блок кішкентай бала кезден басталады, 6 мен 9 жастың арасында. Есеймеймін деген блокқа қойылады миына. Содан кейін барып 20, 30, 40, 50-ге дейсе де поведениесі кішкентай бала сияқты тежлап жүреді, ұялып қалады, тұйықтық, өзінің ойын айта алмай қалады. Сол сияқты бір детский баланың состояниесінде жаңағы түпкі санасы қалып қойғандықтан сана автоматически солай жұмыс жасап бастайды. Вот. Ал былай енді өзіне келгенде, жауапкершіліктерге келген кезде, оны плюс бар ғой енді, жақсы бала болып жүргенге не жетсін деп айтамыз. Ал енді мынандай бір жауапкершілік алып, бір әрекет етіп, бір бизнес ашып, бір ісімен айналысып кетейін десең, манағы нәрсе жоқ жауапкершілік, балалық состояние тұрған кедергі етеді екен. Вот это состояние. Вот. Сол себептен мен айтар едім, бұның барлығына
қиял иллюзиямен өмір сүруді қоюымыз керек деп та. Көбісі иллюзиямен өмір сүргісі келмейді. Менде мысалға тренингтерде адамдар действительно иллюзиядан шығу, оның қаупі жоқ, және шынайы өмірді шынайы сезіну өте керемет бақыт екенін байқай бастайды. Сондықтан иллюзиядан шыққан дұрыс. Неғұрлым тезірек шығамыз, соғұрлым жақсы. Жақсы. Кім кінәлі осының бәріне? Кім кінәлі? Біріншіден, осының бәріне кайф қуған адамдар кінәлі. Екіншіден, жаңағыдай хайп жасап жүрген адамдар кінәлі. Себебі ақшаның соңына түскен адамдар бұның бәрін бұзады, бұның бәрін істейді, кәдімгідей қарапайым халықтың ой көзқарасын бәрін бұзуына әсер тигізеді. Ақша қуып жүргендер бұның бәріне кедергі болады. Адамдар егер свободный болса, тәуелсіздіктерінен арылса, біз егемендік еліміз тәуелсіздік алдық, бірақ біз ішкі жан дүниемізде тәуелсіздік алдық па? Соны ойлау керек та. Егер біз ішімізде жан дүниемізден тәуелсіздік алса, онда біз еркін, свободный дейді, свободный болуымыз керекпіз. Біреуге тәуелді болмауымыз керекпіз. Ешқашан. Біз әрқашан бірдеңеге тәуелдіміз. Бірдеңеге тәуелдіміз. Тамаққа, жыныстық қатынасқа, бұл кәдімгі тәуелдіміз. Одан басқа біздің жаңағыдай бір кайф іздейміз, тағы бір қызығушылық іздейміз. Соның бәрі біздің бойымыздағы тәуелділіктер. Осы тәуелділіктер арқылы біздер жаңағы хайп адамдардың есіне түсіп кетеміз. Хайп жасап жүрген адамдардың жаңағы былай айтқанда қармағына түсіп кетеміз. Байқаусыз да түсіп кетіп жатырғанымызды да байқамаймыз. Дер кезінде тоқтау керек, дер кезінде шығу керек, дер кезінде өзімізге мән беруіміз керекпіз. Мен қайда келе жатырмын және дұрыс келе жатырмын ба деген сияқты сұрақты міндетті түрде күнде өзімізге жауап беруіміз керекпіз. Потому что адам баласы әрқашан қызығушылықпен өмір сүреді. Адам баласы қызығушылықпен біреуге қызығып өмір сүреді, бір затқа қызығып өмір сүреді. Оның бәрі былай тұрғанда адамның бойындағы арылалмаған тәуелділіктері. Тәуелділіктер. Ол қашан өзіне сенімді болады. Ол қашан нақты керек нәрсесіне ғана қол жеткізеді де, ал жаңағыдай қызығушылықпен отырмай, жаңағыдай бір адамда өзінің ойлағандай миссиясымен жұмыс жасайды, сол кезде адам барлығына жетеді. Сондықтан ең бірінші адамның өзіндік миссиясы болады. Сол миссияны орындауға тырысыңыздар. Орысша предназначение дейді. Ол деген предназначение дегенді ешқандай мамандықпен салыстырудың ешқандай қажеті жоқ. Мамандық бар, оқи беріңіздер, салаларына көмектеседі. Мүмкін сіздердің предназначениелерін жетуге көмектеседі. Бірақ адамның өзіндік предназначениесі бар, соны міндетті түрде жету керек. Соны жетсе ғана Алла тағаланың басқа да өзінің берері көп ашылады екен өзінің. Енді адам сол үшін келеді. Сол себептен осындай жаңағыдай кайф қуғандардың қатарына түспей, өздеріңізді дамытып, өздеріңізбен жұмыс жасанып, өздеріңізді табуға әрекет етіңіздер деп айтқым келеді. Телефонның кінәсі бар ма, жоқ па? Қандай телефонның? Қазір біз қымбат телефон сатып аламыз, интернет қосып аламыз, күшті сөйтіп көреміз ғой бәрін. Енді ол да бір тәуелділік қой. Гаджет тәуелділігі, бұл тәуелділік қой. Тоже тәуелділік. Әр нәрсенің өз орны бар. Керексіз, мысалы біздер осы телефон не арқылы шығып отырған жоқпыз ба? Қазір біздің қолымызда телефон, қолымызда кітап жоқ. Кітап жоқ, кітап оқымайды жастар.
Иә, кітап оқымайды. Себебі бұл зиян ғой, оның ішінде түрлі ақпараттар бар. Жағымсыз қауыстың бәрі осы ақпараттардың ішінен келеді. Олар кәдімгі жаңа айтып отырған хайп жасап жүрген адамдар. Понятно, да? Оның ішінде жын-жыпырлар бар. Жын-жыпырлар бар оның ішінде. Оның бәрін тыңдап жатырмыз да. Біз мән бермедім, оны жүрегіме алған жоқпын дейміз, бірақ сана құйып жатыр, жинап жатыр ғой, понимаете, да? Мен бір күні өзім деген вообще эксперимент жақсы көремін. Бір күні, білмеймін, бір демалысымдамын, отырып осы соткіде отырдым. Отырдым, кешке дейін отырдым. Жастар отырады ғой, сөйтіп мен де отырдым. Бір демалысымда отырдым. Содан не керек? Енді сол миымда не бар екен жасайын деп, әдейі көзімді жұмдым да, жата бердім қозғалмастан. Адам деген қозғалмай жата бере алмайды, тұрып кетеді ғой, оянса, бүйтсе тұрып кетеді. Мен әдейі тұрғызып жата бердім. Ойымның ішінде, оказывается, менің бар ғой, сол күні бойы кеше қараған нәрселердің бәрі ішінде айналып жатыр екен. Представьте, да? Вот. И психологический душ болады, мен соның бәрін тазаладым. А если мен соны мән бермесем, сол менің ішімде жата береді ғой, ертесін тағы да бірдеме жинап аламын. Жоқта миды таза ұстау керек міндетті түрде. Мысалы, мен қарап қаламын, мысалға, автор кім бірдеңе сразу оқымаймын, уже история болатын болса, бүйтіп пайдалы өнегелі зат болса алып оқимын. Понятно, да? Сразу бірінші біз өзімізді, миымызды таза ұстамасақ, сосын барып, жаңағыдай миды тазалау керек деп жүреміз. Вот. Сондықтан алдымен миды таза ұстау үшін нақты сөйлеу керек, біріншіден. Екіншіден, пайдалы, жаңағыдай дұрыс жазылған нәрселерді оқу керек. Да? Дұрыс жазылған. Көзге түседі, анау қате-қатемен жазылса, үтірі жоқ болып жазылса, там сөйлем аяқталмай келесі сөйлем басталып кеткен жазылса, оның бәрі действительно миға, көзге оқуға, көз уже қабылдамай тұрады менде, уже көз оқыма деп тұрады анан. Уже түсініксіз нәрсені миына қабылдап алайын деп жатсың деп тұрады. Вот сол кезде мен уже оқымаймын. Уже ол сауатсыз адамның жазғаны, мүмкін ол қызықты сөздер қолданып жазған шығар. Қызықты сөздер, мана хайптар қолданады, ол қызықты сөздер маркетингте. Жаңағындай қылып, иә, қызықты қылып, оған емес, сөйлемнің өзі нема, бастауыш, баяндауыш, анықтауыш, пысықтауыш деген сөйлем үйретті мектепте, дәл сол сияқты барлық нелері бар ма, қолданылған ма, жазылған ба, дұрыстап мән беру керек. Сол кезде ғана біздер ойымызды таза ұстаймыз, ойымыз тап-таза, сөйлеген сөзіміз де ап-анық шығатын болады. Сонда ми депрессияға түспейді. Енді оны, иә, жағымсыз ғой, енді бара-бара жиналай береді. Бір психотравма болса, маған да жақсы. Бір сеансқа келеді, мен бір сеанста бір психотравма емдеп. Бірақ психотравма емделгеннен кейін, апай, менде баяғы жаңағы жан дүниемде қысылатын, жаңағыдай жүрегім соғатын, ауа жетпей қалатын, симптомдар кетті дейді да. Бірақ мына осы ойымды жинақтауым керекпін дейді. Видите, да? Сол үшін уже 3-4 сеансқа келеді. Банағы нелерді тазалау үшін. Сондықтан міндетті түрде сонда психотравма қарағанда шашыраңқы ой қатты болып тұрған болып тұр ғой, өзіне былай қарап тұрған кезде, понимаете, да? Вот. Сондықтан ойды тазалаудың өзі де бір үлкен еңбек, да, еңбек. Сендердің ойларың, саналарың тап-таза ұстап жүру керек. Жағымсыз, жаңағыдай сөзін сөйлей алмайтын, шашырап сөйлейтін ақпаратты адамдарға, мысалы, тез жеткізуге, тез оны түсінуге көмектесу арқылы отыру керек. Сол кезде ғана біз өзіміздің ойымызды таза ұстай аламыз. Сол кезде ешқандай мынандай жағымсыз күйге түспейміз. Жағымсыз күйге. Күйзеліске. Иә. Жақсы. Көп рахмет. Так, бізде уже так, менде уже 39, уже 40 болып қалды, иә. Жақсы. Сұрақ бар ма бізде? Көрермендерде? Бір 5 минут, иә? Аха. Көрермендерімізде бәрі жеті адам тұр, бірақ сұрақ жоқ. Сұрақтарыңыз бар ма сіздерде? Ешкім жазбайды. Подождите. Ага. Мына енді қазір кішкене күте тұрайық, потому что там тергенде де там кішкене уақыттар өтіп кетіп жатады адамдарда, да. Жалпы, мына кішкене бір мен бос отырғанша бірдеме айтып жіберейін, пока сұрақтар жазылғанша.
қазіргі таңдарда адамдарды психологиялық терминдерді де дұрыс түсінбейді екен. Соған байланысты мен тоже бір ашып пост жазам ба деп ойлап жүрмін. Себебі қазіргі таңда терминнің өздерін көбісі түсіне алмағандықтан, енді жаңағы айттық қой, мына техника бере салмаймыз, себебі адамдар түсінбегендіктен оны басқаша жору мүмкін деген сияқты қылып та. Сол себептен көбінесе сол терминдарды ашу керек болып тұр. Себебі мынандай да көптен сұрақтар көп кездесті бізде. Налдеді? Мысалға, апай, ақша жетіспеудің психосоматикасы неде? Деген сияқты сұрақтар болды. Сол кезде мен түсіндім. Бұл сонда психосоматика деген сөздің де мағынасын білмей жүр екен. Сонда көптеген адамдар да білмей жүрген. Көрдіңіздер ғой, сондықтан кез келген сөзді айтатын кезде, жаңда біздер психологпен жеке жұмыс жасаймыз ғой, жеке жұмыс жасаймыз. Сол жеке жұмыс жасаған кезде біз оны тыңдаймын, мен оны тыңдаймын, оны дұрыс емес айтып жатқанын түсіндіріп жіберемін, сол жерде біліп жатамын да. Ал мына мысалға қазіргі таңда көптеген адамдар марафон ба бірдемелер өткізеді, или там сабақта өткізеді, олар өздері сөйлейді де кетеді. Ал ана адамға сен қалай көмектесесің егер сен ол адаммен тікелей контактке шықпасаң? Вот. Осы жерде болып тұр барлық мәселе да. Сондықтан біздің марафондарда бізде адамдармен, клиенттермен тіке контактке боламыз. Тіке контакт болған жерде міндетті түрде результат болады. Ешқандай психолог жаңа марафондарында адамдармен тіке контактпен жұмыс жасамайды. Осы экранда отырады, сендер тыңдайсыңдар, и жасайсыңдар. Мен сізбен бірге тіке контакт ешқандай шықпайды. Бір. Екіншіден, олар тек қана ақпарат беру арқылы, оны орындайсың, орындамайсың, тағы да жүресің. Ал бұл жерде отыра отырып, бізде сейчас прямой воздействие өтіп, сразу трансформация алып жатасыңдар. Сол себептен, ол адаммен тіке контактте отырған кезде ғана адам нәтижеге ғана жетеді. Вот, понимаете, даже нәтижеге кетеді. Осындай марафон бізде болып жатыр, қатысып алыңыздар. Тем более, жаңағыдай адамдар жаңағыдай не істейді? Міндетті түрде нәтиже алады. Вот, понимаете, да? Мынандай бағаға осындай марафон, да, жоқ, вообще жоқ. Вот, іздеңдер жоқ. Вот, представьте, іздеңдер вообще не найдете, жоқ. Вот. Ну, егер сендерге өзгеріс керек емес, бірдеме жету керек емес десе, можете не приходить. Ондай адамдарға келудің қажеті жоқ. Вот. Так. Саламатсыз ба дейді. Аюханым, санасы өзіміз маманың көбесі қалай тазалаймыз дейді. Сананы қалай тазалаймыз дейді. Правильно, да? Да. Өзі. Ол үшін мен сұраққа жауап берейін. Ол үшін сананы таза ұстау үшін міндетті түрде күнделік жазып отыру керек. Әдептену керек, дұрыстап жазуға, бастаушы, баяндаушы, анықтаушы, пысықтаушы бар сөздерді қолдану керек. Сөйтіп жаза отырағана сөйтесіңдер. Күнделіктен біткеннен кейін, бір жылдан кейін барып, басқа күнделікте жазуыз, ескі күнделіктерін ашып оқыған кезде, мынаны мен ба өйстіп қате сөйлейтін, осы мен ба бір сөзімді айтып отырып, екінші әңгіме көшіп кететін. Понимаете? Сөйтіп қана өздеріңізді жөндейсіңдер. Ал интенсивте санаңыздың бәрін сендер 60 күнде тазаланып шығасыңдар. Өзіңізбен жұмыс жасайтын болсаңыздар, ойды тазалау үшін 3 жыл кетеді, 1 жыл жарым кетеді. Бұл жерде енді уақыт тездетіледі. 2 айдың ішінде жетесіңдер. Потому что 4 маман ускоренный процесс жасайды. Ана стиральный машинка интенсивтен қосамыз ғой да, тез жету процесі. Интенсив ешқашан 2000, 3000 болмайды, 5000 де болмайды. Оның тез жету процесі ол, Сен 3 жылда жететін нәрсені 2 айда жетесің. Сен 5 жылда жететін нәрсені 2 ай жетесің. Сен 7 жылда жететін нәрсені 2 ай жетесің. Сен 10 жылда жететін нәрсені 2 айда жетесің. Понятно, да? Сондықтан ол сондай бағасы. Поэтому оно того стоит. Так.
тағы сұрақтар қойыпты. Сол Фируза ханым қойыпты. Мгм. Мгм. Так. Мгм. Мгм. Так, санамызды өкпе реніштен тазаладық дейді. Ал керексіз информация қалай тазалаймыз дейді. Вот керек емес информацияны алмаңыздар, оқымаңыздар, избегайте. Вот, да, керек емес информацияны, керексіз ақпараттарды жинамаңыз басыңызға, жинамаңыз. Вот, андай бір мағынасы жоқ, бір тарқылдап күліп отыратын әңгіме болса, тыңдамаңыз болды. Тыңдамаңыз болды. Зачем тыңдайсыз? Сіз тарқылдап күлесіз, зато сіздің миыңыз ішіне оның сөзінің астарынан ешқандай ұйқастық ештеңе түсіне алмады, иә? Вот. Міндетті түрде тыңдап отырғанда, бұл естіп отырған, оқып отырған кезде, бұл маған не үшін пайдалы? Бұдан мен не істей аламын? Бұның маған не жеткізгісі келіп жатыр деген сияқты үш сұраққа жауап тауып отыру керек іште. Адамды тыңдап отырғанда, кітап оқып отырған кезде, автор болсын, кез келген нәрсе болсын, бұл маған не жеткізгісі келіп жатыр деп оқу керек. Бірақ сол сұраққа жауап жоқ болатын болса, да, бір 2 минут, 3 минуттан кейін уже тыңдамау керек болды. Вот. Арғай уже жоқ, ол болмайды деген сөз. Вот. Сол себептен қазіргілер вада бла. Қазір қарып қалсам, мысалы көпте марафон, лекция бірдеме жүргізеді ғой. Олар деген бір сөзді орғы айты, бір құрттай мынандай сөздердің арасына қосып қалады, и такое ощущение болады. Вот. Қазір енді сол болады. Қазір соны айтайын деп жатыр, опять соны қозғап жатыр. Сосын енді келе жатырған сияқты болады, жаңа сөздесіп қалған кезде. Енді менің өзекті нәрсем айтайын деп жатырған сияқты. И потом дальше кетіп қалады. Дальше сөйтіп отырғаннан 1 сағат сабақты аяқтайды да, жаңағыдай не алдайды көп жерлерде. Осындай сабақ қатыс дейді. Сонда дым ештеңе берген жоқ. Просто адамдарды былай қарап 30 минут, 40 минут сандалтып тыңдатып қойды. Ішінен маған не керек десе сұраққа жауап алынған жоқ, ол маған не үшін айтып жатыр деген сұрақ та алынған жоқ, ештеңе де алынған жоқ, понимаете, да? Іште мынандай бір не болып қалады, пустота болып қалады. Пустота болып қалады, действительно, маған не үшін тыңдап отырмын деген сияқты, понимаете, да? Вот. И такое состояние, да, вот неприятное состояние болып қалады. Вот соны неприятное состояниемен жүрмеңіздер. Не надо, не делайте. Понятно, да? Вот. Так, бізде уже уақыт азайып қалды. Так. Тыңдамаймын, Айгүл ханыммен өзгеріп келемін дейді Майра Сәкенова. Рахмет. Ага, рахмет. Хорошо. Так. Керемет білімді жынсыз. Да. Так. Қорытынды жасайық онда. Рахмет барлықтарыңызға, иә. Барлықтарыңызға көп рахмет. Ойды таза ұстайық. Ойды таза ұстау, таза сөйлеу, нақты жеткізу. Нақты жеткізу үшін тағы да дұрыс ойлау. Ал дұрыс ойлау үшін әр сөздің мағынасын астын үңіле біледі. Адамды тыңдаған кезде астында не айтып тұр, не үшін айтып тұр. Біздің қазақта да астарлап сөйлеу дейді. Сондықтан астарлап сөйлеген кезде ол мына жақтан бейтіп өлеңмен айтып тұр, жалпашмен айтып тұр. Астындағы біздің атам қазақтың өзі де не болған, ойшыл болған екен. Сондықтан бойымызда бар қасиетті пайдаланайық, қолданайық, жамсыздыға берілмейік, жаңағыдай өзімізді дамытайық, өзімізге сенімді болайық. Барлық сіздердің қолдарыңызға келеді. Тек қана ойларыңызды таза ұстап, дұрыс сөйлеуге, дұрыс жеткізуге тырысыңыздар деп айтқым келеді. Себебі ойды біздер жеткізетін кезде кейбіреулерінде мынандай не проблемалар болып қалады. Бір ұялу, қысылу деген сияқты. Нағыз қиын болып жатса, прям маманға келіңіздер, жеке сеансқа жазылыңыздар, топтық сабақтарға келіп қатысыңыздар. Топтық сабақты ол тәрбиелеу жұмыстары жүреді. Топтық сабақтарды тәрбиелеу, жинақылық, сабақ, ақпарат, білім, жаңағыдай өсу.
Ал жекеде просто мынандай ауыр травмалар болса, соларды анонимді, құпиялы түрде ешкімге айта бере алмайтын ауыр жанымыздың бір жаралары болады, бәріне айта бере алмайтын ішімізде өзекті мәселе. Оны тек қана жекеде ғана шеше аламыз. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Аман саулықта кездескенше. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.